Жығылғанға жұдырық, жылу суықынан бөлек енді энергия бағасы да қымбаттамақ. Монополистер жарық құнын 2,5%-ға қымбаттатуға өтінім тастаған. Егер ол қабылданса, электр энергиясына қанша төлейтін боламыз? Мағжан Ахмайына тарқатып айтсын. Жаңа жылдан бастап облыста электр энергиясы қымбаттауы мүмкін. Бағаның өсуіне бірнеше себептер бар дейді монополист компания өкілдері. Ең алдымен электр энергиясын тасымалдау құны артқан. Тағы сараланған тарифтерді қолданудан монополистер шығынға батуда. Основные причины изменения тарифа. Электроэнергиясын өндіру мен тұтыну кезінде айырмашылық үлкен. Сондықтан ол қосымша қаржы өсіміне әкелді. Тағы сараланған тарифті қолдануда шығынға батып жатырмыз. Бұдан бөлек еңбеккерлердің жалақысын арттыру қажет. Құрылғылар алуға да қосымша қаржы бөлінуі тиіс. Жалпы өңір тұрғындарын электр энергиясымен екі компания қамтамасыз етеді. Ол теріскейдің 5 ауданына жарық беріп отырған солтүстік энерго орталық және Севказэнергосбыт кәсіпорындары. Қос мекеме қазір табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетіне жаңа тарифтерді бекіту туралы ұсыныс жолдап отыр. Екеуі де департаментке тарифті өсу үшін өтінімен шықты. Олардың жобасы Севказэнергосбыт 2,5%, солтүстік энерго орталық 6%. Бұл өтінімдерді департамент қарастырады және қорытынды шешім айдың аяғында қабылдайды. Сөйтіп жеке тұлғалар 1 киловатт электр қуаты үшін 12 теңге 94 тиын төлеп келсе, енді ол 13 теңге 19 тиын болмақ. Заңды тұлғалардың да қалталарын қамдағаны дұрыс. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.